Шығыс Қазақстан облысы Үржар колледжі коммуналдық мемлекеттік мекемесі тамақтандыруды ұйымдастыру мамандығы бойынша оқу өндіріс шебері Ахмедиева Гүлшара Сабыровна. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қызыл тұздық дайындау. Білімділік мақсаты қызыл тұздық дайындау технологиясын практикалық әдіспен көрсету, турау, қуыру, пісіру жолдарын үйрету. Дамытушылық мақсаты кәсіптік икемдері мен біліктіліктерін жетілдіру, аспазшы мамандығы бойынша қызығушылығын тудыра отырып, шығармашылығын арттыру. Тәрбиелік мақсаты еңбек орнын таза ұстауға, жұмысты тез орындауға, шикізат пен құрал-жабдықтарды дұрыс пайдалана білуге, азық-түліктерді үнемді пайдаланып, сапалы өнім алуға тәрбиелеу. Техника қауіпсіздігі мен санитария, өзіндік тазалық, гигиена ережелерін сақтауға баулу. Тұздықтар тәбетті көтереді, тағамын түсінер ең береді. Тұздықтарды ыстық және салқын тағамдарға пайдаланады. Тәжірибелік бөлім. Жұмыс орнын ұйымдастыру және техника қауіпсіздігі. Арнайы киім кию, қол жуу. Жұмыс орнын дайындау. Негізгі қызыл тұздық шикізаты: сорпа, сары май, сәбіз, басты пияз, ақ желкен, бидай ұны, томат пюресі, қант. Қызыл тұздықты дайындау. Бірінші қадам: қоңыр сорпаны пісіру технологиясы. Қоңыр сорпаны өңделген сүйектен 1-1,5 сағат бойы суырма табада, қуыру шкафында 160-170 температурада алтын түстес болғанша қуырады. Қуырған сүйектерді қазанға салып, мұздай су құйып пісіреді. Екінші қадам: көкөністерді дайындаймыз. Қызыл тұздықта қосылатын көкөністер: сәбізді, пиязды, ақжелкекті ұсақтап турап, 5-10 минут майда қуырады. Сосын томат пюресін қосып, барлығын бірге 10-15 минут шала қуырады. Сөйтіп қызыл құрғақ шала қуырма дайын болады. Қызыл шала ұн қуырмасын екі әдіспен маймен және майсыз дайындайды. Қызыл шала ұн қуырмасын салу үшін ұнды елеп суырма табаға салып, үздіксіз араластыра отырып, 150 градус температурада қызыл қоңыр түстес еткенше қалдырып қуырады. Төртінші қадам: көкөністерді майға қуырамыз. Қызыл шала қуырманы 70-80 градус салқындатып, сорпаның 1-4 бөлігін құйып, бір текті массаға дейін араластырамыз. Сорпаны қалған бөлігіне осы массаны шала қуырған көкөністерді қосып, баяу отта 1 сағат қайнатамыз. Бесінші қадам: тұздықты дайын болғанша қайнатамыз. Енді дайын тұздықты үккіштен өткізіп, тағы бір рет қайнатуға жеткіземіз. Сақтау кезінде қабыршақ пайда болмас үшін оның бетіне ұсақ маргарин кесектерін саламыз. Алтыншы қадам: дайын тұздықтарды ұсынамыз. Негізгі қызыл тұздықты ыстық күйінде ет котлетіне, зыразыға, сорпаларға, картоп массасы тағамдарына қосып беру үшін пайдаланады. Ұсыну температурасы 60-65 градус, шығымы 1 үлеске 50 грамм. Қызыл тұздық бойынша сабақты бекіту сұрақтары. Бірінші сұрақ: тұздық дегеніміз не? Екінші сұрақ: қызыл тұздық дайындау үшін қандай сорпалар қажет? Үшінші сұрақ: қандай ұн шала қуырмаларын білесіздер? Төртінші сұрақ: ұнды не үшін шала қуырады? Бесінші сұрақ: тұздық дайындау үшін қандай ұн пайдаланады? Алтыншы сұрақ: туынды дегеніміз не? Сабақты қорытындылау. Үй тапсырмасы: негізгі қызыл тұздықты дайындау.